Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Кәсіби білікті мемлекеттік қызметкер қандай болуы керек? Осы мақсатта мемлекеттік басқару академиясы қандай жұмыстар атқаруда? Толығырақ бүгінгі топтамада. Бүгін шаһарымыздың тәуелсіздік алаңында орта білім шаңырағын бітіруші түлектерге арналған салтанатты іс-шара өтті. Қадірі кеткен қазақ тілі. Қарағанды көшелеріндегі жарнамаларда қате жазулар мен қисынсыз аудармалар азаяр емес. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Кәсіби білікті мемлекеттік қызметкерлерді даярлауда Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясы өз міндетін орындап келеді. Аталмыш оқу орнын бітірушілерге қандай кепілдіктер беріліп, жеңілдіктер жасалады. Жалпы академия не береді, не үйретеді. Осы сұрақтар төңірегінде бүгін қарағандылық мемлекеттік қызметкерлермен кездескен академия өкілі бірқатар көкейкесті сұрақтарға жауап берді. Қарағандылық мемлекеттік қызметкерлермен кездескен мемлекеттік басқару академиясының өкілі Әсет Әбжанов алдымен оқу ордасынан білім алғысы келетін әріптестеріне жалпы оқуға түсу талаптары мен қабылдау тәртібін баяндап берді. Целью визита сегодня. Қазақстан Республикасы президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясының құрылғанына 20 жылдан асып кетті. Бүгінде біздің түлектердің алды жоғарғы лауазым орындарында отыр. Бұрынырақ біздің оқу ордамызға түсемдеушілерге қойылатын талап күрделі болатын. Соңғы жылдары ол талаптар әлдеқайда жеңілдетілді. Бір сөзбен айтқанда заманауи стандарттарға сай сынақтар болады. Жоғарғы оқу орнының тарихы сонау 1994 жылдан басталған. Алғашында Қазақстан Республикасының президенті жанындағы ұлттық жоғарғы мемлекеттік басқару мектеу болып құрылған білім шаңырағы қазір ел тізгінін ұстаған біраз азаматтардың лауазым баспалдағымен жедел өсуіне жол ашқан. Академияның құрамы бірнеше институттан тұрады. Олар дипломатия институты, сот төрелігі институты, мемлекеттік қызметкерлерді қайта даярлау және қайта арттыру институты, мемлекеттік және жергілікті басқару және мемлекеттік басқару модернизациялау институттары бар. По завершении данной программы біздің мемлекеттік басқару академиясы Қазақстандағы бірден бір жоғары санаттағы мемлекеттік қызметкерлер дайындайтын оқу ордасы. Біздің академияның өкілдері қазір Қазақстанның барлық аймақтарын аралап, түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Оқу ордасының бірден бір ерекшелігі лауазымда қызметте жүрген тұлғалардың білімін одан әрі жетілдіріп, басқару жүйесінің қыр-сырына үйретеміз. Тәжірибе үшін шетелдерге де жібереміз. Қазақстан Республикасының президентінің жанындағы мемлекеттік басқару академиясы қазіргі таңда мемлекетімізді басқару саласында жүрген азаматтардың біліктілігін көтеруге ден қойған. Мұнда оқуға түсетін әрбір 10 түлектің саяси лауазымға ие болса 27%-ның қызметі жоғарылаған. Академияға түсем деуші үміткерлерге қойылатын ең басты талап кемінде 2 жылдан артық уақыт мемлекеттік қызметте болып, ағылшын тілін жетік меңгерген жоғарғы білім бар кез келген адам оқу ордасына құжаттарын тапсыра алады. Мемлекеттік басқару академиясы магистратура және докторантура санаттары бойынша мамандар даярлайды. Оқуға қабылданған әрбір мемлекеттік қызметкерге өзінің жалақысы көлемінде айлық стипендия төленетін болады. Сондай-ақ оқу аяқталғанға дейін бұрынғы қызметте орны сақталатын болады. Жанайдар Майкен, Олжас Хаппасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. 24 мамыр Қарағанды мектептерінің 2000-ға жуық түлегі үшін соңғы қоңырау соғылды. Бүгін шаһарымыздың тәуелсіздік алаңында орта білім шаңырағын бітіруші түлектер қалалық салтанатты шараға қатысты. Биылғы оқу жылында Қарағанды қаласы бойынша 44 түлек алтын белгіге үміткер болса, 46 оқушы үздік аттестаттарын қорғайтын болады. Бүгін шаһарымыздың тәуелсіздік алаңына жиналған жұрттың санында есеп жоқ. Бар жақсысын киіп келген биылғы жылдың түлектері алаң көркін одан сайын көркейте түсті. Жалпы қалалық салтанатты соңғы қоңырау биыл жылдағыдан бір күнге ерте өткізілді. Себебі мамырдың 25-і күні әрбір түлек өз қара шаңырақтарында өтетін салтанатты шараға қатысады. Жиында алғашқы болып сөз алған қала әкімі Нұрлан Әубәкіров түлектерді төл мерекелермен құттықтап, алдағы сынақтарға сәттілік тіледі. Бүгінгі түлектер мектепті еліміз үшін маңызды жыл. Қазақстан Республикасы рәміздерінің 25 жылдығы мерейтойы қарсаңында мектеп бітіріп жатыр. Бұл игіліктің нышаны, өздеріне жүктелген үміттерді ақтайды деген сеніміміз мол. Еліміздің ұлы болашағы, оның егемендігін нығайту өскелең ұрпақ бүгінгі түлектердің қолында.
Мерекелік шара барысында 2016-2017 оқу жылындағы халықаралық олимпиадалар мен спорт сайыстарының үздіктері де марапатталды. Солардың бірі Аслан Олжабай. 68-ші мектептің 11-ші сынып оқушысы Аслан алтын белгіге үміткерлердің бірі. 11 жыл бойы үздік көрсеткіш көрсетіп келген жас түлек бірнеше халықаралық білім байқауларының жеңімпазы атанып үлгеріпті. Жоғары толғаныста тұрмын. Бүгін қимастық сезімін сезініп тұрмын. Себебі 11 жыл бойы білім нәрімен, өнерімен сусындатқан ұстаздарымызбен қоштасу, ол әрине қиын, алайда өмір деген үлкен мектепке қадам басу үшін осыған да төзуге тура келеді екен. Мен нөмір 68-ші мектепті қабырғасында жүріп, көп деген жетістіктерге жеттім. Облыстық, қалалық, республикалық жеңістерге де болдым. Мектепті бітіргелі отырған жасөспірімдер үшін соңғы қоңырау жаңа өмірдің бастауы деуге болады. Балашақтан болашаққа қадам басқан түлектердің бірі қуанып жүрсе, бірі мектебін қимай көздеріне жас алып жатты. Бүгін керемет сезімдемін. Алғаш рет 11-ші сынып бітіргеніме өте қуаныштымын. Екінші үй болған 54-ші мектепке мың алғысымды білдіремін. Ұстаздарыма және де достарыма барлығына алғыс білдіргім келеді. Осы жылғы ОБТ бәріне сәттілік тілеймін. Болашақта мен елге белгілі архитектор атанғым келеді. Жалпы осы Қарағандының қала ретіндегі дәрежесін көтеріп, жаңағы белгілі ғимараттар, зәулім үйлер салуға өзім атсалысқым келеді. Және де осы Қарағандының атағын шығарып, Қазақстанның атағын шығарып жүре бергім келеді. Салтанатты жиынның тағы бір жауапты сәті түлектердің ант беру рәсімі. Көкіректерін қуаныш кернеген мереке иелері сан жылғы ұлт құндылықтары мен дәстүрін сақтауға, еліміздің дамуына атсалысуға ант берді. Рәсімнен соң көптен күткен соңғы қоңыраудың даусы да естілді. Биылғы жылы Қарағанды облысы бойынша 7000-нан астам түлек мектеп партасымен қоштасады. Мереке күндерінен соң оларды салмағы басым жауапты сынақ күтер. Айта кетейік, 2017 жылғы түлектерге ұсынылған бірыңғай тестілеудің форматы да жаңартылған болатын. Көшедегі қазақ тілді жарнаманың қателігінен көз сүрінеді. Бұқар Жырау көшесіндегі дүкендерде жарнамалардың мәтіндерінде де өрескел қателіктер мен қисынсыз аудармалар тұнып тұр. Осына олқылықтарды жою мақсатында қалалық тілдер бөлімі мен арнайы комиссия мүшелері рейд жүргізді. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Вам нужно согласовать эскиз с нашим отделом культуры и реституции города Караганды. Вот позвоните по этому номеру и можете мне. Кеншілер қаласында көрнекіліктер мен баннерларда қателіктер қанша жылдан бері айтылып келе жатқанмен түзелетін түрі көрінбейді. Бірі түзетілсе, екінші шығады. Жыл басынан бері мұндай 100 дерек тіркелген. Тіл заңы бойынша хабарлар мен жарнамалар екі тілде жазылуы тиіс. Ал бұл дүкендегі жарнама орыс тілінде ғана жазылған. Сауда орнының басшылары ол жазуды өзгертуге асығар емес. Тіпті өзгертпек түгілі ол көрнекіліктің қателігі екенін білмейді де. Точно я не знаю. Они туда приходят, я им плачу и все. А кто, откуда там? Я это далек от этого. А вы когда получаете уже готовый заказ, вас не смущает, что ошибка? Ну я просто сам в этом не разбираюсь, поэтому. Бұқар Жырау көшесінде жарнамадағы кемшіліктер қазғатар тізіліп, бірінен кейін бірі жалғаса береді. Бұл жерде келінген көрнекілікте де қателік бар. Бұлғары өнімдерін жөндеу орталығындағы жарнаманың қателігін жолшыбай өтіп бара жатқан адам ескерткен. Мекеме иесі бұл келеңсіздіктерді жақын арада ауыстыруға уәде берді. Біз жарнама агенттігіне хабарластық. Олар бізге жарнаманы дайындап берді, сонан соң іліп қойдық. Біз қате екенін көргенмен кеш білдік. Агенттікке қайта хабарласып, оларға қайта түзетіп бер деп ұсыныс жасадық. Олар бір-екі күннің ішінде ауыстырып береді. Тіл заңында анық көрсетілген. Билбордтармен қатар пойыздардың кестесі, дүкендерде көрнекіліктерді екі тілде жазу міндет. Атап айтқанда қазақ тіліндегі жазу жоғарыда немесе оң жағында, орыс тіліндегі жазба төменде немесе сол жақта тұруы тиіс. Екі тілдегі мәтіннің шрифі де әріптері де бірдей көлемде жазылуы керек. Жарнама мәтіндерін келісіп жатқан жарнама агенттіктері өте көп. Соларға айтарымыз, біздің бөлімде жалпы әдістемелік көмек көрсетіледі тегін. Аударма жағынан мысалы тегін аударып береміз. Жалпы бізде бұл әдістемелік көмек деп ретінде болып танылады. Рейд барысында ескерту жасалған мекемелер енді міндетті талаптарды орындағанша бақылауда болады. Алайда комиссия мүшелері бақылау жасағанмен заң бұзғандарға жаза қолдан алмайды. Әзірге ескертумен ғана шектелмек. Ал комиссия мүшелері тиісті заңды орындамаған кәсіпкерлерге мәслихат арқылы айыппұл салғыза алады. Қазір біз осы дүкенде аралып шыққан кезде бір кемшіліктерді таптық. Мысалы, кейбір сөздер әйелдер, әуелдер деп, мысалы, тері мен төрі дейді, сондықтан бәрін нет өзгерту керек. Қоғамдық кеңестің мүшелерімен бірге, сіздермен бірге тіл басқармасын, біздің Қарағанды қаласының әкімдік
жағынан бәріміз бірігіп, бір топ ретінде осылай реттік жұмыстар жүргіздіміз. Бірақ енді ол не сияқты ғой, бір тек қана бір орында ғана, бірақ бүкіл жерде ондай жұмыс жасауымыз керекпіз. Тексеру жұмыстар жылына екі рет жүргізіледі. Рейд қазан айының соңына дейін жалғасады. Дегенмен биылғы жылы баннерлерде қателіктер азайған. Ескертулердің қаншалықты орындалатыны уақыт еншісінде. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандылық қоғамдық келісім мекемесінің ұйымдастыруымен елбасының мәңгілік ел идеясы мен ұлтаралық татулық мәселелері талқыланды. Іс-шара аясында ғалымдар мен тарихшылар қазақ халқының басынан өткен түрлі қиындықтарды атап өтті. Соның бәрінде ешқандай халыққа есе жібермей, өзінің тілін, дінін, мәдениетін сақтап және өзге ұлттардың да ұйысып отырғаны жайында баяндалды. Қазақстанда бірнеше ұлттың өкілі тұрса да, соның бәрі қазақ халқының мемлекет иесі екенін мойындайды. Бүгінде түрлі ұлт өкілдері қазақ тілін және салт-дәстүрі мен мәдениетін меңгеруде. Қазақ халқы ашаршылық жылдары қаншама ұлт өкілдерін құрып кетуден сақтап қалған. Алайда сол нәубеттен жергілікті халық та қырылды. 1898 жылы елімізде қазақ ұлтының өкілдері халықтың 90% құраса, 1989 жылғы санақ бойынша 39% ғана болған. Ғалымдардың пікірінше, елімізге қитұрқы саясатпен Ресейден казактар мен орыс шаруаларын қоныстандырудан бастап түрлі ұлттар ағылып келді. Ашаршылық кезінде 2 миллиондай қазақ қырылды. Оның арасында өзге ұлттар да аралас болды. Төңкеріске дейін де кейін де қазақ халқы көрші империяның қыспағын көп көрді. Қазақстанға екінші дүниежүзілік соғыста және тыны еру деген сылтаулармен орыстандыру саясатымен келгендер де жеткілікті еді. Соның бәрі қазақ халқының жақсылығын көрді. Тарихшылардың айтуынша алаш арыстары өзге ұлтқа қазақты танытуға, мойындатуға атсалысқан. Алаш партиясының үкіметін құрып, сол жолда жанын қиды. Олардың бәрі де басқа халықтармен татулық пен достықты сақтай отырып, сол халықтардың ғұлама данышпандарын жастарға үлгі етіп отырды. Бүгінгі ұрпаққа да сол алаш арыстарының ісі үлгі болмақ. Әлихан Бөкейханның еңбектерін қарасаңыз, қазақ халқының достығын басқалармен қатар жүріп, тек қана дос болып қоймай, оларға өзіміздің жақсы екенімізді үйретуіміз керек. Сөйтіп олар не дейді? Абайды әлемге таныстырғысы келіп, Абай деген мақаласын жазады. Ол басқа халыққа таныту үшін жазады. Бүгінде елбасының рухани жаңғыру бағдарламасына орай ұлттық рухани мұрамызды насихаттау жалғасуда. Атап айтқанда, тарихта қазақ елін іргелі мемлекет қылуға атсалысқан бабаларымыздың істерін жалғау бүгінгі ұрпақтың міндеті болуы тиіс дейді тарихшылар. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымыз жалғастырамыз. Шаһарымыздағы 54-51 әскери бөлімінің сарбаздарын салтанатты түрде Астана қаласына шығарып салу рәсімі өтті. 280 әскери қызметкер ағымдағы жылы өтетін Экспо 2017 халықаралық көрмесіне қоғамдық қауіпсіздік пен қонақтардың тыныштығын қамтамасыз ету үшін аттанды. Отан қорғаушыларды әріптестері әскери әндермен шығарып салды. Елі төртте елі бір әскери бөлімінің сарбаздары қазғатар тұрып тізіліп саптық жиында тұр. Себебі оларға еліміздің қорғанысын қамтамасыз ету мәртебесі бұйырды. Орталық өңірлік қолбасшылығынан барлығы 700-ге жуық қарағандылық, теміртаулық және де көкшетаулық сарбаздар Экспо 2017 халықаралық көрмесіне барады. Ұлттық ұлан гвардиясының 54-51 әскери бөлімінен 300-ге жуық азамат елордаға аттанады. Аталмыш көрмеде еліміздің қорғанысын қамтамасыз етпес бұрын әскери құрам қатал іріктеуден өтті. Іріктеуден өткен нағыз жауапты еліне адал азаматтар таңдалды. Қазіргі кезде біз барлық іссапарларға дайынбыз. Оның ішінде біздің офицерлер, келісімшарт бойынша қызметшілер, солдаттар барлық дайындықты өтті. Бүгін осын іс-шара өткізіп жатырмыз. Ертеңнен бастап олар жолға шығады. Сол екі айда Астана қаласында барлығына қамтамасыз ету қызметтерді атқарады. Аталмыш көрмеге аттанбас бұрын бұл әскери бөлімде бір жылға жуық уақыт дайындық жүргізілді. Әскерилер ағылшын тілін практика жүзінде үйреніп, арнайы дәрістерде алып, күн сайын дайындық үстінде болды. Бүгінгі күні әр сарбаздың міндеті мен бағыты анықталды. Келесі аптадан бастап сарбаздар өздерінің міндеттеріне кіріседі. Олардың міндеттеріне келген қонақтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету, қазақ жұрты қонақжай халық екендігін көрсетіп, қонақтарды қарсы алу мен қоғамдық тәртіпті сақтау кіреді. Біздің 54-51 әскери бөлімінен психологтар және
басқа да ағылшын тілінен беретін жоғары дәрежелі мұғалімдер келіп бізге сабақ өткізген болатын. Және психологиялық жағынан және кішкене мимика, театральный жағынан жаңағы өкілдері келіп бізге сабақ өткізіп жаңағы енді басқа елдің ұлт өкілдерімен біз енді тіл табысу үшін олардың енді мәнерлерін, сөйлеу мәнерлерін және қылықтарын кішкене бізге көрсеткен болатын. Әскери қызметкерлер мен сарбаздардан бөлек үйретілген жеті қазынаның бірі иттер мен кинологтар да халықаралық көрмеге аттанады. Олар әр мекемені тексеріп, қауіпті заттарды анықтайды. Осы жиындағы әр қатысушы өздерінің артистеріне аймағымызды мақтанарға лайықты етіп танытсын деп ізгі тілек білдірді. Айжан Ералқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды Астана бағыты бойынша таш жолда жол көлік оқиғасы болды. Апаттың салдарынан екі адам қаза тапты. Қайғылы оқиға Асакаров елді мекенінен 20 шақырым жерде таңғы 8-дер шамасында болған. Алдын ала жасалған болжам бойынша такси жүргізушісі көлігін басқара алмай бетон блоктарға соқтығысқан. Бейне жазбадан «Лада Калина» маркалы көлігінің апаттан кейінгі жағдайын анық байқауға болады. Жол көлік оқиғасынан көз жұмған қос жолаушы Асакаровка ауданының тұрғындары екендігі анықталды. Айта кететін жайт, 28 жастағы азамат анасымен бүйрек ауыстыру отасын жасату үшін жолға шыққан. Тәртіп сақшылары көлік жүргізу үшін уақытша ұстау изоляторына қамады. Алдын ала жасалған болжам бойынша екі адамның қазасына 47 жастағы темір тұлпар қожайыны күдікті деп танылды. Қарағанды Астана бағытындағы тас жолда болған жол көлік оқиғасы бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 4-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Бүгінгі таңда осы факті бойынша тиісті сараптамалар тағайындалды. Көліктің жүргізушісі уақытша ұстау изоляторына қамалды. Тергеу амалдары жүргізілуде. Алайда жүргізушінің ұлы Александр әкесінің кінәлі емес екендігін айтады. Сөзінше әкесі тар жолда жол кескен қара түсті көліктің кесірінен жол жиегіне соғылған. Апаттың кесірінен әкемде ауыр дене жарақаттарын алып сау тамтығы қалмады деп отыр Александр. Астана Қарағанды бағыты бойынша тас жолда жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Сол жолда екі бағыт бойынша жол жүру бір жолға қыстырылған. Ал келесі беттегі екі бағыттың ортасы бетон блоктармен бөлініп тұрды. Яғни жол тар болғандықтан онда алдыңға көлікті басып өтуге болмайды. Әкемнің айтуынша оған қарамастан белгісіз маркалы қара түсті көлік қарсы бетке шығып кеткен. Ал әкем бетпе-бет соқтығыстан қашам деп осы бетон блоктарға барып соғылған. Күдікті деп танылған азаматтың ұлы әкесінің кінәлі емес екендігіне сенімді. Сол себепті де ақтап шығу үшін оқиғаның куәгері болған азаматтардан көмек сұрайды. Сондай-ақ такси жүргізушісі мен жолаушылар бірін-бірі бұрыннан бері танитындығы да белгілі болды. Жол көлік оқиғасы екі отбасыға қайғы әкеп отыр. Екі адамның өмірін қиды. Еске сала кетейік, өткен аптада ғана қаламызда орын алған жол көлік оқиғаларының кесірінен 4 адам көз жұмған еді. Айжан Ералқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті жолда қабылдау акциясын өткізді. Аталмыш іс-шараның ерекшелігі полиция қызметкерлері жол бойында көлік жүргізушілері мен тұрғындарға құқықтық кеңес берді. Акция Қарағанды қаласынан бастап Приозерск елді мекеніне дейінгі аймақты қамтыды. Толығырақ тілші бейнематериалында. Балқаш қаласындағы орталық алаңда бастау алған акция өз жұмысын шағын концерттік бағдарламадан бастады. Жолда қабылдау деп аталатын шараға ювеналды полиция және учаскелік инспекторлар мен жол сақшылары да атсалысты. Тәртіп сақшыларына қала тұрғындары ұсақ, бұзақылық, ішімдікке қарсы күрес және балалар қауіпсіздігі туралы сұрақтар қойып, мардымды жауаптар алып жатты. Әсіресе полиция қызметкерлері автокөліктегі балаларға арналған орындықтың қажеттілігін түсіндіріп, сақтық шараларын естен шығармауды ескертті. Понятно, что вот такой бустер даже себе не можете позволить, ой, детей. Но хотя бы какие-то держащие устройства, они все равно должны присутствовать максимально. Іс-шараға сондай-ақ Балқаш қаласының жас инспекторлары да атсалысты. Олар акция аясында шағын қойылым көрсетіп, сол арқылы барлық қала тұрғындарына жол ережесін сақтауға кеңес берді. Резектор. Санал. Аталмыш акцияның соңғы аялдамасы Приозерск елді мекені болды.
Қарағанды Приозерск бағытындағы жол бұл акцияға кездейсоқ таңдалып алынбаған көрінеді. Айтып өтер болсақ, бұл бағыт республикалық маңызы бар Алматы-Екатеринбург жолы. Полиция қызметкерлерінің айтуынша аталмыш бағыттағы жолда жол көлік оқиғалар жиі орын алады. Осы себепті де акция дәл осы жолдың бойында өткізілді. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымыздағы Атлас Эффект орталығы омыртқа ауруларын отасыз жеңіп шығуға көмектеседі. Гипертензия, асехондроз, артрит диагноздарының барлығы омыртқа ауруларына тікелей қатысты. Сондай-ақ инсульт және бас ауруларымен өмір бойы күресіп жүргендердің барлығы осы тірек сүйектерінің зақымдануынан зардап шегеді. Аталмыш науқастардың барлығы мойын, бел омыртқаларының жылжуы салдарынан орын алады. Бұл сүйекті атлант деп атайды, бірақ бұл кеселдерді емдеудің де тиімді тәсілдері бар. Осыдан 25 жыл бұрын европалық ғалымдар әлем халқының 98%-ында атлант деп аталатын мойын омыртқа сүйегінің орнынан жылжып кеткенін анықтаған. Бұл мойын сүйегінің жылжуы омыртқа ауруының көптеген түрлеріне әкеп соғады екен. Сүйек ақауы көп жылдар бойы ыңғайсыздық пен ішкі құрылыстың қызметіне бөгет жасауы да мүмкін. Беспокоило головные боли, давление, головокружение. Меня заносило то туда голову подниму, туда понесло, сюда, сюда. Я не могла голову повернуть, меня заносило везде. Ну, инсульт, сами знаете, что такое. У меня были смещенные шейные позвонки, головные боли, рука не, левая не так работала. Что у меня было? Легче сказать, чего у меня не было. А было все. И судороги вот в ногах, и онемение в пальцах, все. И вот ночью сплю, не знаю, куда руку эту положить. Пальцы немели, не знаю, что делать. Я пришла с очень сильной головной болью, очень частой. А также я вообще не могла поворачивать голову. У меня была проблема именно в левую сторону. Я вообще не могла ни наклонять, ни поворачивать. Вот это вот две основные проблемы мои были. Атлант сүйегінің жылжуы көбіне әйелдер арасында босану кезінде қателіктерден пайда болады. Остеохондроз көздің көруі нашарлауы, аяқтардың ұзындығы бір-біріне сай болмауы, инсульт бұл аталған сырқат түрлері мойын омыртқа сүйегінің дұрыс болмауынан туындайды. Атлас эффект сауықтыру орталығында арнайы бағдарламалар бар. Онда осы атлант сүйегінің жылжуынан туындайтын науқас түрлерін азайтуға немесе жоюға көмек көрсете алады. Атлас орталығында сырқаттарды қауіпсіз түрде емдеуге арнайы әдістеме де дайындалған. Мамандардың айтуынша, мойын омыртқа сүйегінің ақауын түзетсе, онда адам денесі уақыт өте өзін-өзі қалыпқа келтіреді. Очень часто к нам обращаются с такой патологией, как головная боль, головокружение, боль в шее, немение в руках, боль в грудном отделе, чаще всего это чувство холода между лопаток, боль в поясничном отделе, отдающая в правую либо левую ногу. И очень часто обращаются детки, у которых есть сколиоз. То есть скелетические изменения, деформации в виде торчащих лопаток, разной высоты плеч. Атлант сүйегінің дұрыс орналаспауынан туындайтын ауруларды сынықшылар дәр-дәрмекпен тек уақытша емдеп қояды, бірақ түбегейлі емделмейді. Головные боли как бы прошли. Головные боли как бы прошли. Головокружение, что я когда ходила, меня качало. Сейчас я забыла про это, даже вот мне сейчас вы сказали, я вспомнила, что это было. Вот один раз прошла, первый раз меня не стало заносить. Я иду спокойно, я голову кручу, я иду прямо, меня не, а то я как пьяная была. Головные боли не такие прошли. Рука начала работать левая, то я ее поднять не мог, сейчас я ее поднимаю, работает хорошо. Поворачивать голову сразу стало легче. То есть буквально через минуту, как прошла процедура, Патимат Мурадовна поворачивает мне голову, и она поворачивается. Это было очень так приятно, скажем так, очень долгое время не могла, а тут вдруг. И головные боли очень уменьшились. Осы орталықтың көмегіне жүгінем деушілер Ерубаев көшесі 58-ші үй 8-ші кабинетке баруға болады. Немесе 36-50-008-436-50-00 нөміріне хабарласуға болады. Хабарымыздың соңында Қарағанды қаласы тұрғындарының назарына 2017 жылдың 25 мамырынан бастап 7 магистральдағы автожолдың жөнделуіне байланысты Стартовый көшесінің қиылысынан бастап Бауыржан Момышұлы көшесіне дейінгі жол бөлігі уақытша жабылады. Қала әкімдігі туындаған келеңсіздіктер үшін алдын ала кешірім сұрайды.
Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттардың легі міне осындай болды. Қандай да маңызды жаңалықтарыңыз бен бөлісіклеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.